Армысыздар ағайын, әлемдік саясат адамзат баласы 21-ші ғасырға аяқ басқалы мүлдем өзгеріп жаңа сипатқа ие болу бастады. Осындай жағдайда Біріккен ұлттар ұйымының ролі қандай болады деген сауал әлі де күн тәртібінен түспей келеді. Бүгінде ұлттар ұйымына балама болатын әлемдік орган жоқ. Сол себептен оның қызметін жетілдіріп оған жан-жақты қолдау білдіру қажет. Қазақстан мен Біріккен ұлттар ұйымы арасында тығыз қарым-қатынас орнаған. Қазақ елі бүгінде әлемдік деңгейдегі бірлестіктің сенімді мүшесіне және сонымен қатар тиімді әріптесіне айналған. Қазақстан бүгінде Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі ретінде өз жұмысын жалғастыруда. Бүгінде Қазақстан аумағында жаһандық бейбітшілік пен тұрақты дамуды көздейтін Біріккен ұлттар ұйымының 18 агенттігі, қорлары мен бағдарламалары жұмыс істейді. Қазақ елі ұйым аясындағы 100-ден аса келісімдердің мүшесі. Біріккен ұлттар ұйымында еліміздің жер бетіндегі бейбітшілікті және қауіпсіздікті нығайтудағы рөліне ерекше баға берілуде. Президент Назарбаевтың жаһандық бастамалары осы беделді халықаралық ұйымның барлық мүше мемлекеттері үшін өзекті. Сондай Қазақстан көшбасшысының бейбітшілік 21-ші ғасыр манифесі Біріккен ұлттар ұйымының ресми құжаты болып бекітілді. Бас ассамблеяның 70-ші сессиясында Қазақстан көшбасшысы жаһандық стратегиялық бастама 2045 жоспарын жасау туралы ұсыныс айтты. Ол соғыстар мен шиеленістердің түпкі себебін жоюды қарастырған жоба. Новый генеральный секретарь ООН господин Антонио Гутерриш, который недавно был в Казахстане, в ходе нашей встречи подчеркнул, что именно Казахстан, обладая солидными традициями посредничества и диалога, поможет Организации Объединенных Наций, минимизации международной напряженности, построению мостов в мировой арене. С первого дня независимости из Казахстана исходят идеи, которые подхватывает весь мир. На заре независимости мы, отказавшись от ядерного арсенала, закрыли Семипалатинский ядерный полигон. Сегодня памятная дата, связанная с этим событием, отмечается во всем мире как Международный день содействия против ядерных испытаний. Это была воля нашего народа, которую государство выполнило. По нашему предложению, в прошлом году Генеральная Ассамблея ООН приняла всеобщую декларацию о построении мира, свободного от ядерного оружия. Қазақстан сондай-ақ 2003 жылы Алматыда теңізге шығуға мүмкіндігі жоқ мемлекеттер үшін Біріккен ұлттар ұйымының ғаламдық конференциясы. 2007 жылы Азия мен Тынық мұхитына арналған экономикалық және әлеуметтік комиссияның 53-ші сессиясы. 2008 жылы Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының конференциясы. Ал 2010 жылы Азия және Тынық мұхит елдеріне арналған қоршаған орта мен даму бойынша 6-шы министрлік конференциясы сияқты үлкен-үлкен халықаралық форумдар өткізді. Ал 2011 жылы алғашы тәуелсіз Қазақ елінің және Біріккен ұлттар ұйымының тарихында ұйым бас хатшысының орынбасары лауазымына Қазақстанның өкілі Қасым Жомарт Тоқаев тағайындалды. Сонымен қатар Қасым Жомарт Кемелұлы Біріккен ұлттар ұйымының Женевадағы бас директоры және қарусыздану конференциясының бас хатшысы қызметін атқарды. Бұл Қазақстанның бастамалары мен ұстанып отырған саясатына деген әлемдік қауымдастықтың білдірген сенімінің бір көрінісі болды. Қазақстан бүгінде аймақтық тұрақтылық пен жаһандық қауіпсіздікке үлкен үлес қосып отыр. Қазақ елі Сирияда қарулы қақтығысты тоқтату жолында Астанада келіссөздер ұйымдастыру арқылы үлкен беделге ие болды. Бұл Қазақстанның әлемдік деңгейдегі оң имиджіне тікелей жағдай жасап отыр. Қазақстан тарапын Астанадағы келіссөздерді ұйымдастырған үшін алғысымды білдірем. Астанада өте маңызды келіссөздер өтуде. Ол Женева кездесулерін толықтырып отыр. Қазақстанның Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіндегі тұрақты емес мүше ретіндегі жұмысы өз жалғасын табуда. Бүгінде Қазақ елі әлемдік қауымдастық алдында жауапты әрі конструктивті мемлекет ретінде танылып отыр. Және бұл дәрежеге көп жағдайда ұлттар ұйымымен екі арадағы қарым-қатынас ықпал етіп келеді. Келесі кездескенше еліміз аман болсын.